Я бас аяғы 3 аптадан кейін егемен еліміз 25 жылдығын атап өтеді. Мерелі датаға орай ел ішінде тіпті сырт мемлекеттерде ұйымдастырылып жатқан іс-шара көп. Әсіресе бауырлас Түркия елінде. Анадолы елінен қазір бізбен Мармара стратегиялық зерттеулер орталығының төрағасы тікелей қосылды. Аккан Сувердің құттықтауын тыңдайық. Қазақстанның бағымсыздығының 25-ші жылында Қазақ елінің мемлекет басшысының тікелей бастамасы мен Түркі кеңесі, Түркі академиясы мен Түрксой сынды іргелі ұйымдар бой көтеріп, халықтарымыздың игілігі үшін аянбай қызмет етіп келеді. Түркі әлемінің ақсақалы Нұрсұлтан Назарбаев соңғы уақытта өршіген Түркия мен Ресей арасындағы дауға нүкте қойып, жанжалдасқан тараптарды қайта табыстырды. Сол арқылы бейбітшілік пен өзара келісімде өмір сүрудің керемет үлгісін көрсетті. Қазақстандық табыстың кілті міне осы құндылыққа негізделген, ынтымағы мен бірлігі жарасқан қазақ елінің тәуелсіздігі тұғырлы, елдігі баянды болсын. Ұлы дала елін ұлық мерекесімен іргедегі үлкен көршіміз Қытай мемлекетінің саясаткерлері мен сарапшылар да құттықтап жатыр. Қазақстанның тәуелсіздік алғанының 25 жылдығы келе жатыр. Бұл бір қуанышты мереке. Қазақстан міне 25 жылдан бері халықарада тайтайлап басқан баладай нәрестедей басып өткен болса, бүгін міне ер жеткен азамат болып толып отыр. Осы үстіңгі жылда бірлескен елдер ұйымының тұрақсыз мүшесі болып тағайындалды. Бұған Таиландпен бірге сайысқа түскенде халықарадағы көп ел өзі Қазақстанға билет тастап осындай абыройлы сайланып отыр. Бұл Қазақстанның халықарадағы саяси орны, экономикалық орны осындай белгілі. Кезек Германияның Орталық Азия өңірі бойынша сарапшысы Гюнтер Кнабеге беріледі. Гюнтер мырза, біз сіз тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей байланысқа қосылдыңыз. Қазақстан файат ин дизим я. Ең алдымен қазақстандықтарды тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап, әр бастамаларыңызға табыс пен сәттілік тілеймін. Менің ойымша, ядролық қарудан ерік түрде бас тарту Қазақстанның ең маңызды жетістігі. Қазақстан көшбасшысы әлем 21-ші ғасыр манифесінде әлемдік державаларды жаппай қырып жою қаруынан бас тартуға және дереу барлық әскери жанжалдар тоқтатуға шақырып отыр. Ал бүгінде президенттің бұл бастамалары өте өзекті болып табылады. Ізгіл тілектерге алғыс білдіре отырып, біз жаңалығымызды жалғастырамыз.